осыдан 35 жыл бұрын дәл осы күні кеңес әскерлері ауған жерінен шығарылды бұл отан алдындағы борышын оқпен оттың астында өткізіп жүрген интернационалист жауынгерлер үшін тарихи әрі тағдырлы дата ресми деректерге сүйенсек интернационалдық борышын өтеуге жиырма екі мыңнан астам қазақстандық қатысқан олардың тоғыз жүз екісі жат жерде қаза тапты ал сыр өңірінен сегіз жүз жиырма жеті сарбаз отан алдындағы борышын ауғанстан жерінде өткерді. солардың бірі нұржан Раймов. қызылордалық азамат бір мың тоғыз жүз жетпіс тоғызыншы жылы әскер қатарына алынып екі жылын тау шатқалдың арасында өткізген алпыс алтыншы бригада екінші батальон минометный батареяда служить еткен біз бірінші кіргенде жарты жылдай палатка неде окопта жатқанбыз миномет ол жүз жиырма жүз жиырма сексен екі миллиметр ә, миномет ә, Кішкентай алпыс келі миномет сексен екі миллиметр үлкені жүз жиырма ол үш жүз алпыс келі сексен екі миллиметр несін минометін неде ә, как расчетта төрт адам төрт адам соны бөлеміз и арқалаймыз да сол кездегі менің салмағым елу жеті ең кемі отыз келідей арқалаймыз ауған соғысының ардагері арнайы бір бөлмені жабдықтап шағын мұражай ашыпты мұндағы естелік суреттер әскери киім ерлік туралы кітаптар өткеннен сыр шертеді ә, мынау афгантың нелері киімдері пуштунка деген а мынау панама тарихты білмеген адам болашағы болмайды сол үшін сол үшін біз осындай нені жасап отырмыз бізге даже хатқа жазуға болмайтын что біз осы жерде Афганистанда соғысып отырмыз құпия құпия болып бізге даже сугреттерді жасауға болмайтын и сугреттен бес алты сугретім тек қана бар болды менің ойымша әскерге бару керек ол борыш ауған соғысына қатысқан сегіз жүзден астам сыр сарбаздың он сегізі ерлікпен қаза тапты олардың арасында қызыл жұлдыз орденінің иегерлері серік баймаханов пен тұржан монтаев та бар бір өкініштісі небәрі жиырма жасында шейіт болған батырлардың атына әлі күнге дейін көше берілмеген соңғы 25 жылдың ішінде бізде осы ауған соғыс ардагерлерінің атын бермеді баймаханов серік деген монтаев тұржан деген азаматтардың атын ұлықтау мәртебесінде бізде сол кісілерді біздің аноматиялық комиссияға хаттар жаздық көшелердің атын берілсе нәтижесі болады деп ойлаймыз құдай қаласа сол жігіттердің бізде көшелер көп ақтөбе деген көше қармақшы деген көшелер көп сол сияқты біздің ауған соғысының ардагерінің атында көше тұрса қандай құба құп болар еді сын сағаттарда сағы сынбаған сарбаздардың ерлік істерін дәріптеп өскелең ұрпаққа үлгі ету басты міндет осы мақсатта білім ошақтарында түрлі форматтағы іс шаралар өткізілуде ауған соғысының ардагерлері мұндай жиындардан қалмауға тырысамыз өйткені жастарға патриоттық тәрбие беруде біздің қосатын үлесіміз өте көп дейді сол so, ауған соғысының жайлы ерлік сабақтары өтуде біраз қазір кездесулер біраз жерде ә, біздің жігіттер барып қазір осы Алған соғысының қайтыс болған азаматтар туралы айтып осы біздің ә, өмірімізде болған жайтты 24-25-інде батыржан шалғынбаевтың турнирі болады мынау біздің қоғамнан қоян қолдық mm жарысынан да ертең он жетісі он сегізінде тағы да жарыстар болайын деп жатыр барлық осы өткізіп жатқан іс шаралар біздің жастарға үлкен патриот тәрбие болады деп өзіміз интернационалист жауынгерлер тағзым алаңында бас қосып шейіт болған боздақтар еске алды өткеннен сыр шертіп естеліктермен бөлісті урал машинасымен бес жарым тонналық тау шатқалдарымен файзабатты бензинмен керосинмен қамтамасыз еттік кундуз бен файзабаттың екі ортасы өзі үш жүз болғанымен біз бір апталық жол жүреміз өйткені саперлар ә, алдымызда жаяу жүреді мина деп иттермен содан ә, біздің енді ГСМ-ді болғаннан кейін бірінші біз ә, бізді көздейді ә, дұшмандар таулы жерден сондықтан ә, екі танкі тұрса жүрсе одан кейін он машина он машинадан кейін екі бмп солай бізді қорғап жүреді таудың басынан енді жаңағы душмандардың шабуылдары болды иә ерлік ешқашан ұмытылмайды оқ пен оттың үміт пен үрейдің арасында жүрген жауынгерлердің өмір жолы өскелең ұрпақ үшін өнеге әкім жолтаев бауыржан қожамұратов еркебұлан шоукенбаев қызылорда телеарнасы